Түркістан облысының әкімі Өмірзақ Шөкеев жұмыс сапарымен Мақтаарал ауданына да барды. Ондағы бірқатар өндіріс ошақтарын аралап, атқарылып жатқан жұмыстармен танысты. Сондай-ақ атамекен кеден бекетін көріктендіру жұмыстарына жоғары баға берді. Алдымен облыс басшысы Достық ауылдық округі Бескетік ауылындағы Алтын аймақ шаруа қожалығында болды. Аталған мекеме 1995 жылы жұмысын бастаған, иелігінде 90 гектардан астам егістік жері бар. Биыл қауын, мақта, жоңышқа егуді жоспарлап отыр. 31 адамды тұрақты жұмыс пен қамтыған көктемгі дала жұмыстары ерте басталатын ауданда бүгінгінің өзінде 3800 гектар алқапқа дәнді дақылдар мен көгініс көшеттері егілген. Сонда өңір басшысы Мырзакенттегі Мұңайтпасов атындағы қайта құрылымдауды қажет ететін орталық стадионға аялдады. 2,5 гектар алқапты алып жатқан нысанның жобалық сметалық құжаты дайындалған. Жобаның жалпы құны 288,500,000 теңгені құрайды. Облыс әкімі мұнан өзге Түркістан облысы бойынша мемлекеттік кірістер департаментінің атамекен кеден бекетіне аялдады. Мемлекеттік маңызы бар нысанның аймағын көріктендіру, көгалдандыру, кеңейту жоспарымен танысты. Шекара маңынан сауда логистикалық орталығын, қонақ үй, қоймалар, тұрғын үйлер мен түрлі спорттық алаңшалар салуды көзделуде.